Bir күні бір адам Омар Хайымды жұрт көзінше «Сен дінсізсің, сен арақ құмарсың, сен тіпті ұрысың» деп балағаттапты. Оған жауап ретінде Омар Хайым жай ғана күлімдеп қоя салыпты. Осыны көрген бір бай, әдемі киініп алған адам: «Сен қалайша бұлай айтуына жол бересің? Сенің намысың келмей ме?» деп таңдана сұрапты. Омар күлімсіреп: «Жүріңіз менімен» депті. Бай оған ілесіп, Омар сарайына кіріп, ескі сандықты ақтарып, одан дымға жарамсыз жыртық халатты тауыпты. Оны әлгі байға лақтырып: «Мынаны өзіңе өлшеп көрші, саған шақ болу керек» депті. «Мұның маған не керегі бар? Менің киімім қымбат, әдемі екенін өзің көріп тұрған жоқсың ба? Сен шынымен де жынданыпсың» деп халатты Омарға қайта лақтырыпты. «Көрдің бе? Сен жыртық халатты өзіңе сай көрмедің. Дәл сол сияқты мен де маған айтылған балағат сөздерді өзіме сай көрмедім. Сені балағаттаған адамға ренжігенің, оның сөздерінің шындық екеніне келіскенің» деп жауап беріпті Омар.